Осылайша әлемге тараған қауіпті індет оңтүстіктегі ірі мегаполиске құрық салып, Шымкент карантин тәртібі енгізілген үшінші шаһарға айналды. Естеріңізге салайық, наурыздың 23 күні коронавирус жұқтырған жас жігіт тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын үй алабынан тіркеліп, артынша науқастың анасы ауруханаға жатқызылған еді. Қазір коронавирус инфекциясы шыққан аумақ оқшауланып, карантинге жабылды. Ондағы жағдайдың анық-қанығын өңірдегі тілшіміз айтып берсін. Карантинде полностью жаптырды. Адамдарды ешкім шығып атқан жоқ, кіргізіп атқан жоқпыз. Қауіпті індет шыққан тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын үй алабы толығымен оқшауланды. Елді мекенге жан баласын жуытпай тұрған полиция қызметкерлері мен дәрігерлер кезекшілікке түскендері тұрғындарға сыртқа шығуға болмайтынын айтып түсіндіруде. Ел бар пенсияны алып қайтсам, ел бүкіл алдамаймыз ғой бізге. Бүгін 3-4 күн болды пенсия, бір тиын жоқ қосымызға. Праздниктерді жауып қойды барлығы үстіме. Оқшауланған аумаққа азық-түлік жеткізілуде, ал ауырған бала шағасына дәрі-дәрмек іздеген ата-ана болса, қаладан туыстарын шақыртуға мәжбүр. Үш күн мәкеп беріп жатқан жоқ қой бізге. Өшірген келеміз, нан, су, шайымызды өшірген мына сыртта жүрген ағайын бауырларымызға айтамыз. Осылар әкеп береді, тиінін беріп жібереміз. Мына досым келді сырттан, сіменнен тапсырып, бұған мен қазір ақшасын беріп, дәрімді, тамағымды алдырдым. Енді қазір кетейін деп тұрмын. Үйге барып жатамыз. Тәулік бойы күзетіліп тұрған тәуелсіздікке 20 жыл тұрғын үй алабында 716 үй бар. Медицина қызметкерлері оқшауланған аумаққа дезинфекциялық жұмыстарды да дембіл-дембіл жүргізіп жатқанын айтады. Нан, пан, ішке қарай су, мұның бәріне, короче, осы тек қана жүзеке арқылы кіріп отыр. Дезинфекция келіп, қазір істеп кетті. Істеп кетті. Ары қарай көкбұлақ деген ауыл бар, көкбұлаққа дейін ары қарай Алтын Төбе, солар Бадам қарай. Ал жауаптылар, аймақтың тұрғындары карантин ережелеріне бағынғаны дұрыс дейді. Шұғыл шаруа болмаса, сыртқа шығуға себеп жоқ. Ол елді мекенге, және ол біздің қаламыздың бір елді мекені болғаннан кейін, елді мекендегі азаматтарға айтқым келеді, негізі үйінде отыру керек. Бұл оқшаулау деген қаланың түрлі-түрлі тетігіне жүру емес. Оқшаулау үйде, өз үйінде жұмысын жасап, қазір балаларды біздерге, барлық азаматтарға қазір толық не беріп отыр, балаларымыздың бәрі үйде, мектептердің бәрі жабық, балабақшаның бәрі жабық, солардың тәлім тәрбиесін беріп, соларға түрлі деңгейдегі оқуларды оқып беріп отырса, соның өзі үлкен пайда келтіреді деп ойлаймын негізі. Айта өтсек, дәл осы тұрғын алаптың тұрғыны індетке шалдығып, ол қарым қатынаста болған 20-дан аса адам карантинге жатқызылған. Артынша анасының анализінен коронавирус инфекциясын табылғаны да расталды. Ардақ Жақсылықова, Нұрболат Әмір, Алматы телеарнасы, Шымкенттен.